Облыс бойынша 265 жедел саты күрделі жөндеуді қажет етеді. Бұл тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту жұмыстары аясында 26 көпқабатты тұрғын үйді, оның ішінде лифт жүйелерін жаңарту жоспарлануда. Қазіргі таңда облыста 2508 көпқабатты тұрғын үй бар, оларда 915 лифт қойылған. Алайда тозғаны көп, 265 жедел сатының қызмет ету мерзімі әлдеқашан аяқталған. Басым бөлігі Орал қаласында. Жалпы күтіп ұстауда 10-ға тарта компания жүзеге асырады. По городу насчитывается 838 пассажирских лифтов. Қалада 838 лифт бар, оның 196-сы өз қызметін тоқтатқан. Олардың жалпы қызмет ету уақыты 25 жылды құрайды. Төтенше жағдай болмас үшін жаңалау маңызды. Мәселенің оң шешілу үшін тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғыртудың 2023-2029 жылдарға арналған тұжырымдамасы аясында республикалық бюджеттен қаржы бөлінуі тиіс. Тұрғындарды толғандыратын түйткіл көп. Орал мен Ақсайда жедел сатыдан бөлек шатыры мен кіреберісі тозған үйлер жетерлік. Оларда жаңғыртып жайлы жағдай қалыптастыру үшін пәтер иелері ортақ шешім қабылдап, тиісті бағдарламаға өтініш беруі керек. Мысалы, былтыр Абай даңғылы 119 мекен жайындағы үйдің шатыры мен лифт жүйесі ауыстырылған. Лифт в рабочем состоянии, вы сами видали, поднялись. Жедел саты жұмыс істеп тұр. Мұнда екі лифт бар. Біреуінің қызмет көрсету мерзімі өткен. Өз басым қаладағы 50 шақты үйде жедел сатыларды жөндеумен айналысамын. 2011 жылдан жаңғырту жұмыстары аясында Оралда 43, Ақсайда 68 жедел сат ауыстырылды. Келер жылға тағы 26 жоба жоспарланған. Оларды жүзеге асыруға республикалық бюджеттен 879 миллион теңге бөлінді. Биыл 5 лифт жүйесін жөндеу көзделген. Сондай-ақ облыс орталығында тағы 10 жоба дайындалуда деп хабарлады жауапты басқарма өкілі. 265 жедел сатын ауыстыру қажет ететін болса, бұның барлығы әрине қаражат кезінде уақытылы бәрі бөлініп тұрды. Бір мәселе мынарада тұрғындардың өздерінің өтінім бермеуі. Біріншіден оларды заңға сәйкес күрделі жөндеуді жүргізер алдында міндетті түрде жиналыс өткізу керек. Жиналыста бұрын 2-3-70% келісім беру керек. 2023 жылы тұрғын үй қатынастарына өзгеріс енгізіліп, қазіргі таңда көпшілік дауыспен шешім қабылдауға болады. Тұрғын үй қорын жаңғырту жалғасын табады. Бұл үшін пәтер иелері тарапынан белсенділік қажет дейді сала мамандары. Ернұр Кінәлі, Қалыбек Ахрав, Әлихан Есқазиев, Ақжайық ақпарат.